Саламатсыздар ма, оқушылар. Бүгінгі сабақтың тақырыбы екі айнымалысы бар сызықтық емес теңдеулер. Алдыңғы сабақтар сияқты сабақтар ұзаққа созылмайды. Енді түсіретін сабақтарды мен теориялық бөлім мен практикалық бөлімді екі бөлікке бөлемін. Қазіргі қарастыратынымыз теориялық бөлімі, яғни екі айнымалысы бар сызықтық емес теңдеулердің не екенін және оған қолданылатын амалдар және оның ерекшеліктерін атап өтемін. Ал келесі практикалық сабақ деп бөлек видео түсіріп, онда тек есептер көрсететін боламын. Ендеше кеттік. Екі айнымалысы бар сызықтық емес теңдеулер. Жалпы бұл ұғыммен біз 6 сыныптан таныспыз. Енді мына сөзге назар аударайық. Екі айнымалысы бар. Біз осы уақытқа дейін мысалы қарапайым ғана, егер де x қосылған 3 тең болады 5 деген сияқты қарапайым теңдеуді біз шеше аламыз. Бұл жерде айнымалысы тек біреу ғана. Ал егер де мен x плюс y тең 5 десем, онда бұл жерде сәйкесінше екі айнымалы бар. X және y айнымалылары. Енді екі айнымалысы бар деген ұғыммен түсінікті болды. Яғни құрамында белгісіз екі әріп бар. Ол жердегі сандарды біз әзірге анықтай алмаймыз. Мына 5 болатын комбинация ол өте көп. 3 пен 2, 4 пен 1 деген сияқты. Жанында жүйе жүреді. Ол жүйені кейін қарастырамыз. Енді сызықтық емес деген сөзге назар аударайық. Енді сызықтық емес болу үшін ол қай жағдайда сызықты, қай жағдайда сызықты емес. Яғни біз 6 сыныпта тек сызықтық теңдеулерді қарастырдық. Енді сызықтық теңдеулерге біз қосу және алмастыру тәсілдерімен есептер шығардық. Тура осы тәсілдерді біз сызықтық емеске де қолданамыз. Енді сызықтық емес деген сөз қалай? Бұл айнымалылардың дәрежесі 1-ге тең болса ол сызықты, яғни сызықты деп атаймыз. Егер айнымалының дәрежесі 1-ге тең болса. Ал сызықты емес болады, сызықты емес. Онда дәрежесі бірден көп. Яғни, мен мысалы дәрежесін қандай да бір n деп алсам, ол бірден көп болады. Яғни, қатаң теңсіздік қойдым, бірден көп. Егер мен мұны теңді қоя алмаймын, себебі ол бірге тең деген нәрсені білдіреді. Мен қазір бірден үлкен, строг бірден үлкен деп айттым. Яғни, мысалға, айталық, x квадрат плюс y тең 25 деген сияқты теңдеу алатын болсақ, бұл екі айнымалысы бар сызықтық емес. Неге? Себебі бір дәрежесі ол бірден артық. Яғни мына x квадратты көрдік, бұл уже сызықтық емес деп айтамыз. Енді бізге көпмүшенің дәрежесі деген ұғым қалыптасады. Көпмүшенің дәрежесін біз 7 сыныптан білеміз. Көп мысалға біз 5 x квадрат y куб z деген сияқты өрнектің біз дәрежесін анықтайық. Бұның дәрежесін анықтау үшін біз мына тұрған дәрежелерді қосамыз. 2-ге, 3-ке және 1-ді. 2-ге 3-ті қосамыз. 5, 6. Мынау 6-шы дәрежелі бір мүше. Ал көпмүшенің дәрежесін анықтаған кезде, мысалға 2x квадрат плюс 3z куб плюс 4x y болатын болса, мына көпмүшенің дәрежесі қай бір мүшенің дәрежесі ең үлкен, көпмүшенің дәрежесі соған тең. Мына жерде біз көріп тұрмыз 3-ші дәреже. Онда бұл көпмүшенің дәрежесі 3-ге тең. Бұдан айтайын дегенім, біз осы қазір сызықтық емес теңдеулердің дәрежесін анықтайтын боламыз практикалық есепте. Сол кезде біз осы жағдайлармен ұшырасатын боламыз. Енді сызықтық емес дегенге анықтама айтылып кетілді. Енді мысалға бізге мынандай өрнек берілсін. X көбейтілген y тең 1 немесе жақсы осы түрде қарастырып көрейік. Бұл бізде сызықты ма, сызықты емес па деп. Көп оқушылар бұл жерде сызықты деп жауап береді. Себебі дәрежесі 1-ге тең дейді. Жоқ. Бұл сызықты емес. Неге? Себебі x-тің дәрежесі 1-ге тең, y-тің дәрежесі 1-ге тең. Екі дәреже қосылады бір-біріне. Сонда бұл мына теңдеудің дәрежесі 2-ге тең болып кетеді. Яғни 2-ге тең деген сөз бұл сызықты емес. Жалпы бұл гиперболаның графигі, яғни біз y-тен 1 бөлінген x деп функция түрінде қарастырсақ, біз 7-ші класстан таныс гиперболаның графигін аламыз. Енді сызықтық емес, екі айнымалы бар сызықтық емес теңдеулердің қарастырған кезде өте маңызды орын алатын мәндес теңдеулер деген ұғым қалыптасады. Мәндес теңдеуді де түсіну оңай. Ол біз мысалға x қосылған 6 тең 10 дейтін болатын болса, біз қандай санға 6 қоссақ 10 шығады, әрине 4. Егер де мен осы теңдіктің екі жағына да 2 деген санды көбейтетін болсам, бұл 2x қосылған 12 тең 20 болады. Енді осы теңдеу мына бірінші теңдеу деп қояйын, мынаны екінші теңдеу. Осы бір екінші теңдеу мен бірінші теңдеуді
түрлендіру арқылы алдым. Қалай? Екі жағында екіге көбейттім. Бізде теңдіктің, теңдеудің қасиеті бар. Оны біз бастауыштан, бесінші сыныптан білеміз. Ол теңдеудің екі жағында бірдей санды көбейткеннен, бөлгеннен шығатынынан өзгермейді. Осы теңдеудің екі жағында бірдей санды көбейткенде, бөлген кезде пайда болатын теңдеу ол мәндес теңдеу. Яғни мәндес теңдеулердің мәні бірдей деген сөз, ал жазылуы басқаша деген сөз. Мысалға, мына жерден 4 шығатыны түсінікті, ал мына жерден қанша шығады? 2x тең 12-ні ар жақ өткен кезде минус болып барады, тағыны 8 болады. X тең 4. Ал мына жерде x тең 4. Қандай санға 6-ны қосса 10 шығады. Мына жерде 4 шықты. Ал мына жерде 4 шықты. Бұл деген сөзіміз 2 теңдеудің де мәні бірдей, бірақ жазылу басқа. Яғни бұл мәндес теңдеулер. Мына мәндес теңдеуді біз тура осы бір айнымалы қолданған сияқты, мысалға x қосылған y алдыңғы мысалда көрсеттім ғой. Мына мысалда мысалға x қосылған y тең 5 деген мысал алып қарастырдық. Осы жерге мен бірдей екеуіне де бірдей санды көбейте аламын. Мысалға мен екеу екі жағына да 3-ті көбейтейін. Онда 3x + 3 y тең 15 деген мәндес теңдеу алдым. Яғни мынау x қосылған y тең 5 пен 3x қосылған 3 екеуі мәндес теңдеу. Екеуінен шығатын мән бірдей деген сөз. Енді соңғы нәрсе ол екі айнымалысы бар теңдеулердің график. Бұл график деген сөз, мысалға біз көбінесе графикті, мысалы екі айнымалысы бар сызықтық емес теңдеудің графигі қарапайым шеңбердің графигі. X квадрат қосылған Y квадрат тең 25 болса, бұл шеңбердің графигі, яғни шеңбердің графигінде біз X квадрат плюс Y квадрат тең R квадрат дейтінеміз. Онда мынау 25 деген ол 5-тің квадраты, яғни радиусы мынау 5 болса, 5, мына жағынан 5. Центрі бас нүктеде жататын шеңбер болып шығады. Бұл бізде шеңбердің графигі. Яғни мынау сызықтық емес деп аталатын себебі де осы, оның сызықтық емес болса теңдеуіміз, оның графигінде түзу шықпайды деген сөз. Ал сызықты теңдеулердің барлығында түзу шығады. Жалпы бүгінгі теориялық бөлім осымен аяқталды. Сабақ ұнаса каналға жазылып, лайк басып қояйық және бұны достарымызға таратайық. Неғұрлым көп қаралымдар болса, тағы да сабақтар түсіретін боламын. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.